Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы күн. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Алматы қаласына жасаған жұмыс сапары Алматы облысына ұласты. Президент мінген ұшақ осыдан бір сағат бұрын Талдықорған қаласының әуежайына қонды. Мемлекет басшысын облыс басшысы Амандық Батталов күтіп алды. Президент кідірместен жетісулық жұртшылықпен кездесу үшін Талдықорған қаласындағы салтанат сарайына барды. Қасым Жомарт Тоқаев Алматы облысының экономикалық һәм тарихи маңызына тоқталды. Жыралыбы, Жамбыл мен Қазақтың құлагері ақыны Ілияс Жансүгіровті дүниеге әкелген өлкені барша халқымыз қадір тұтады. Алғашқы қазақ ағартушылық мектептерінің бірі Ақсу жерінде ашылған Мамания медресесі ұлт руханиятына айрықша үлес қосты. Бұл қазақ тарихындағы білімге салынған инвестицияның бастау көзі болатын. Асқақ Алатаудың бөктері мемлекеттігіміздің негізін қалаған елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың атамекені. Шын мәнінде қасиетті жетісу жерінің тарихы мен тағылымы терең. Қайта жаңғырған ұлы жібек жолының бойында орналасқан өлкенің келешегі өте зор. Қасым Жомарт Тоқаев жұмыс сапары барысында бүгін Талдықорған қаласындағы бірнеше нысандарды аралайды. Оның ішінде кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы мен Қайнар АКБ аккумулятор зауыты бар. Содан соң мемлекет басшысы Қаратал ауданына барып, бірқатар әлеуметтік нысандардың жұмысымен таныспақ. Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығы жаңа дамса 2017 бидай сұрпын екінші рет сынақтан өткізуге дайындалып жатыр. Былтыр шаруалар әр гектардан шамамен 46 центнер өнім жинаған еді. Мамандардың биылғы аяқ алысы қалай, әріптесім Нұршапағат Несіпбаев тарқатып айтып берсін. Дамса 2017 бидайын сұрыптау ісі сонау 2006 жыл басталды. Саратов 59 және дамса 90 түрлерін біріктіруді қолға алған Руслан Жылқыбай ақыры дегеніне жетті. Қатты бидайдың жаңа сұрпын шығарды. Дегенмен бұл өнім мемлекеттік сынаққа былтырғана жіберіліп, солтүстік Қазақстан облысының 5 ауданында егілді. Алғашқы жылдың өзінде егін бітік шықты. Әр гектардан шамамен 46 центнер астық жиналды. Ескеретін жайт, жаңа сұрып жаппай егілу үшін 3 жыл тұрақты өнім беруі тиіс. Солтүстік Қазақстанда 320 миллиметр жазда ылғал болады. Сол ылғал көп болған себептен бізде қазір аурулар көбірек. Ал бұл сорттың айырмашылығы ауруға қарсы тұра біледі. Соңғы қарсы тұра білді және түптенуі жақсы. Дамса 2017 солтүстік Қазақстан облысына арналған өнім. Жалпы жаңа сұрыпты шығару барысында мамандар аймақтың ауа райын, климаттық ерекшелігін, табиғатын ескереді. Қазір еліміздегі қатты бидай өндірісінің 30%-ке жуығы осы Бараев атындағы орталыққа тиесілі. Болашақта орталық бұл көрсеткішті 3 есе көбейтуді жоспарлап отыр. Какой вид отбора мы сделаем? Бидайдың жаңа сұрыбы біз жүргізетін сұрыптаудың түріне тікелей байланысты. Жаңа сұрыпты шығару барысында құрғақшылыққа төзімділік, ауруларға қарсы тұралуы сияқты қасиеттер ескеріледі. Дамса 2017-ге қатысты айтар болсақ, біз айтқан талаптарға сай келеді. Дәндерінің сапасы да жақсы. Енді орталық Қостанай өңіріне арналған жаңа сұрып шығаруды жоспарлап отыр. Жалпы бұл мақсатқа жетуге 10 жылдан астам уақыт қажет. Дегенмен заманауи техниканы қолданып, бұл мерзімді 6 жылға дейін қысқартуға болады дейді мамандары. Ал қазір көктемгі егіс науқанына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Нұршапағат Несіпбаев, Ербол Дайыров, Хабар 24, Ақмола облысынан. Биыл Түркістан облысында ауыл шаруашылығы дақылдары 824 мың гектар алқапқа егіліп жатыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 10 мың гектарға артық. Ал Жетісай мен Мақтааралдық диқандар 40 қабаттан алғашқы өнімдерін жинап, Ресейге экспортқа жіберіп үлгерді. Осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шықты. Жандос, қайырлы күн. Өңірде бүгінге дейін көктемгі егіс жұмыстарының қанша пайыз аяқталды? Рахмет Жанар, армысыздар ардақты ағайын. Еліміздің оңтүстік өңірі саналатын Түркістан облысында көктемгі егіс науқаны аяқталуға жақын. Биыл өңірде 823 мың гектар алқапқа ауыл шаруашылығы дақылдары егілет деп жоспарланса, бүгінгі дейін соның 60% себіліп болды. Қазір мақта, мақсары, жүгері және кеш пісетін көкөністерді егу жұмыстары жалғасып жатыр. Айта кетейік, биыл
өңірде жаздық дақылдар 510 мың гектарға егіледі. Егістікті әр тараптандыруға сәйкес бидай 175 мың, мақта 121 мың, көкөніс бақша дақылдары мен картоп 125 мың, майыл дақылдар 100 мың, дәндік жүгері 46 мың және жемдік дақылдар 207 мың гектарға отырғызылды. Ал бидай алқаптары мен суда өсетін дақылдардың егіс көлемі қысқарғандықтан есесіне бос тыңайған жерлерді игеру есебінен майлы және дәнді жемдік, бұршақты жемдік дақылдар сияқты сұранысқа ие бәсекеге қабілетті дақылдардың алқаптары айтарлықтай ұлғайды. Биыл үкімет тарапынан көктемгі дала жұмыстарына 38 мың тонна жанар жағармай бөлінді. Оның 10 мың тоннасы наурыз айында, ал 15 мың тоннасы сәуір айында дихандарға үлестірілді. Ал қалған 10 мың тоннасы осы мамыр айында берілетін болады. Дәл қазір менің қасымда облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының бас маманы Таңатар Жақыпбаев мырза тұр. Таңатараға жалпы биылғы көктемгі егіс науқаны қалай жүріп жатыр және қандай дақылдарға басымдық беріп отырсыздар? Биылғы жылы Түркістан облысы бойынша 823 мың гектар егіс алқабы белгіленген. Былтырғы жылмен салыстырғанда 10 мың гектарға артық. Ал енді мынау жаңағы егіс алқабын әртараптандыруға сәйкес өткен жылмен салыстырғанда бидайдың егіс көлемі 15600 гектарға, мақтаның егіс көлемі 11 мың гектарға қысқарту жөнінде сол көзделіп отыр. Ал осы қысқартылған егіс көлемдерінің орнына басымдық беріліп отырған мынау көкөніс, бақша, картоп, майлы және азық дақылдардың егіс көлемі артады. Қазіргі таңда осы егістікте осы аталған дақылдар егілуге жақын, егіліп жатыр, бітуге жақын. Әңгімеңізге рахмет. Жалпы еліміздің орталығы және солтүстік өңірлері көктемгі дала жұмыстарын енді бастап жатса, оңтүстікте алғашқы өнімдер жиналып үлгерді. Жетісай мен мақтааралдық дихандар қаңтар айында еккен 40 қабаттарын қазір түгел жинап Ресейге экспортқа жөнелтті. Биыл Жетісайда 1417 гектарға ерте пісетін көкөніс егілген, оның 1022 гектары 40 қабатқа тиесілі. Қазір дихандар орам жапырақтың 1 килограмын 210 теңгеден саудалап жатыр. Жалпы мақтааралдық дихандар да тамшылатып суғарудың нәтижесінде рекордтық көрсеткішке қол жеткізіп отыр. Олар 280 гектар жерге 40 қабат отырғызды. Жалпы айта кетейік, бүгінгі дейін оңтүстік өңірлерге 33 мың тонна минералды тыңайтқыш заттар жеткізіп, шаруаларға таратылып берілді. Оған үкіметтен 4,3 миллиард теңге қаржы бөлінді. Жалпы оның 50% субсидияланады деп жоспарланып отыр. Жанар, мендегі бар ақпар осы, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, Жандос. Естеріңізге сала кетейік, Түркістаннан бізбен тікелей байланысқа шыққан Жандос Шубабек. Жалғастырамыз. Шығыс қазақстандық шаруалар биыл егістік науқанына жылдағыдан кеш кірісіп жатыр. Егін егумен айналысатын қожалық иелерінің айтуынша күн райының қолайсыздығы біршама қолбайлау болып тұр. Дегенмен ауа райы дұрысталса, диқандар бірден алқаптарға шығамыз деп белсенділік танытып отыр. Жалпы өңірде 1 миллион 400 мың гектарға егін егілмек. Бұл өткен жылдағыдан 80 гектарға артық көрсеткіш. 600 мың гектарға жуық жерге дәнді және бұршақ дақылдар егілетін болса, майлы дақылдар мен көп жылдық шөпті өсімдіктер 760 мың гектарды алып жатыр. Қазір қожалық өкілдері керекті жанар жағармай және техникамен толық жабдықталған. Облысқа көктемгі егін үшін 32 мың тонна дизель отыны керек дейді мамандар. Оның 5,5 тоннасын шаруалар өздері алса, қалған 27 мың тоннасы Павлодар мұнай химия зауыты тарапынан квота бойынша бөлінбек. Ал жинақталған тұқымның 90% жоғарғы класты екендігі зертханалық жолмен анықталды. Айта кеткен жөн, өңірде қазір рапс өсіруге шаруалар ерекше дейін қойып келеді. Май мен жем алынатын өсімдікке арналған егіс алқабының жыл сайын артып келе жатқандығы осыған дәлел болып отыр. Былтыр жаңа товар өндірушілермен рапс 10700 гектар егеміз деп ойлаған. Бірақ көктем егісінде олар 19500 гектарға жетті. Енді биылғы жылы қарасақ, олар план бойынша 12500 гектар егілет деп
ойлаған, бірақ бүгінгі күнгі тұқым сатып алғанға есеп бойынша бұл 18 000 гектарға жетіп отыр. Биыл Ақтөбе облысында егістік алқабы 10% ұлғайды. 805 000 гектар жерге тұқым себілсе, оның жартысы таза бидай болады. Өңірде қуаңшылық жиі болатындықтан суармалы алқаптардың көлемін ұлғайту жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы егістік науқанның барысы туралы осы өңірдегі тілшіміз Ақсауле Байменшина дәл қазір тікелей эфирде айтып береді. Ақсауле, қайырлы күн. Диқандарға мемлекет тарапынан қандай жеңілдіктер жасалды? Қайырлы күн, жансая. Я жылдағыдай шаруаларға біраз жеңілдік жасалды. Мысалғы, өңірге 9000 тоннадай жанар жағармай арзандатылған бағамен берілді, оның литрі 169 теңгеден. Яғни нарықтағыдан әлде қайда арзан. Өздеріңіз білесіздер, нарықта 190 теңгеден жоғары. Жалпы 4 аудан егін салу науқанын сәуірдің 20-сынан бастап кетті, ал қалған аудандар жақында бастайды деп отыр. Әзірге енді ауа райы қолайлы болып тұр. Жер емген дихандар барын салып жатыр. Өңірдегі енді бір айта кететін проблема ол көптеген шаруа қожалықтарының техникасы әбден ескірген. Жалпы 60-70% техниканы жаңарту керек. Дегенмен енді шаруалар қолда бар техникамен жұмыс істеп жатыр. Жалпы осы науқанның барысы туралы ауыл шаруашылығы маманының өз аузынан естейік. Гектардай дайында қылдар, 260 000 гектардай малалық дақылдар, 50 000 гектардай майлы дақылдар, және көкөніс бақша дақылдары бар 12 000 гектардай болады. Қазіргі кезде тәжірибеге сәйкес бізде жаңағы Хабда, Темір, Мұғалжар ойлаудандар жұмысқа кірісті. Бүгін біз міне Мартөк ауданында көріп отырғандай Мартөк ауданында кірісе бастап жатыр. Енді жаппай егіс жұмыстары біз ойлап отырмыз. Міне осы мамыр айын 5-6-сынан бастап жаппай кіріседі. Қазір ауа райы қалай жақсы болады, сол кезден басталады. Қазір енді күн өзіңіз көріп тұрсыз, самалап салқындап болып тұр. Бірақ дегенмен бұл күнде жаман емес, себебі ылғалдың бәрін сақтап тұр деп. Тағы да айта кетейін, өңірде суармалы алқаптардың көлемі ұлғайтылып жатыр. Биыл 32 000 гектар жер сол егіншілікке берілді. Жалпы болашақта облыс көлеміндегі су қоймаларын ретке келтіріп, оларды жөндеп, осы суармалы жерлердің көлемін 100 000 гектарға жеткізу жоспарда тұр. Жансая, әзірге мендегі бар ақпарат осы. Тұшымды ақпаратыңызға рахмет, Ақсауле. Естеріңізге сала кетейік, дәл қазір бізбен тікелей байланыста болған Ақсауле Байменшина, Ақтөбе. Жалғастырамыз. Грузия қазақстандық бидайдың импортын арттыруға ниетті. Осы мәселені елдің экономика министрі Натия Турнава қазақстандық әріптестермен талқылаған. Келіссөз кезінде қазақ елі астық тасымалына субсидия бөледі деп келісті. Бұл тарифтердің екі есе азаюына әкеледі. Грузия үшін тиімді шешім болғаны анық, себебі олар соңғы 3 жылда қамбадағы астықтың 90%-ын Ресейден тасып қамтыды. Осыдан 5-6 жыл бұрын Грузия импортындағы қазақстандық бидайдың үлесі 45% болған еді. Сол уақытта Қазақстан үкіметі экспортқа кететін астық тасымалына субсидия бөлген. Бұл өнімнің бағасын тиімдетті. Алайда жәрдемақы тоқтатылған соң Грузияға импорт көлемі айтарлықтай азайған. Қазір қос ел үкіметі қайта субсидия бөлуге және тарифті 50%-ке азайтуға келісті. Бұл бәсекелес бағамен бидай жеткізудің жақсы құралы. Қазақстанның Грузияға астық Ресей мен Әзербайжан аумағы арқылы түседі. Барлық шекараны өткенде тасымалдауға қанша шығын кететінін және оның қай бөліктеріне субсидия бөлінетінін түсінуіміз керек. Сонда бағасы қаншалықты арзандайтынын білеміз. Әзірге Грузияны бидаймен негізінен Ресей қамтамасыз етіп жүр. Соңғы 3 жылда Ресей астығының үлесі 90%-ден асты. Бір тоннасы шамамен 244 долларды құрайды. Наубайшылар одағы нарықтарды әртараптандыру пайдалы болады деп санайды. Бұл нарықты тұрақтандырып, нанның бағасына әсер етеді. Ресей мен Қазақстан бидайын араластырып, ұн тартсақ, өнімнің сапасы өседі. Грузияда астықтың ішкі өндірісін арттыруға бағытталған түрлі бағдарламалар бар. Бірақ сұранысымызды толықтай жабу үшін әлі де талай уақыт кетеді. Субсидиялар қашан бөліне бастайтыны әлі белгісіз. Жақын арада Грузия премьер-министрі Қазақстанға жұмыс сапарымен келуі тиіс. Бұдан соң осы мәселе бойынша нақты шешім қабылданады. Бақыт Топтаева, Татья Джанибегашвили, Хабар 24, Грузия.
Елордада қызметтің жаңа түрі пайда болды. Енді астаналықтар уақытты үнемдеу үшін тазартылған көкөніс сатып алады. Өнімнің сапасы мен санитарлық талапқа сай келетініне кәсіпкер Санжар Кәрімбаев кепіл болмақ. Тілші материалында. Елорда тұрғыны Санжардың жасы 24-те. Қатарластарынан алып бара жатқан айырмашылығы да көп емес. Ол да құрдастары сияқты жылдам әзірленетін тағам орталықтарында жұмыс істейді. Мүмкіндігінше нәпақа табады. Алайда көргенін көкейіне түйіп, өз мүддесіне жарата біледі. Бүгінде ол бас шаһарда алғаш болып, дүкендер мен сауда орталықтарына тазартылған картоп, сәбіз және пияз өнімдерін ұсынып отыр. Осылайша тұтынушының алтынмен пара-пар уақытын үнемдейміз, дейді жас кәсіпкер. Біздің көмегімізбен көпшілік тамақтанатын орындардың шығыны азаяды, қызметкерлердің тиімділігі артады, тазалық сақталады. Кейбір нысандар алдын ала тамақ әзірленетін аймақта кеңсеге айналдырды. Ал осыған дейін өнімдерді тазартумен айналысып, картоп қуырғандар енді ортақ залдағы тазалықты қадағалап тұтынушыларға көбірек көңіл бөледі. Санжар өз кәсібін 32 шаршы метр бөлмеден бастапты. Әрі тағам дайындау әдісін меңгеру үшін 5 ай және 4 тонна картоп жұмсағаны да бекер болмай шықты. Бүгінде ол тәулігіне 700-800 келіге дейін тапсырыс қабылдайды. Сондай ақ тұрақты тұтынушылары бар. Олар бізге өз тауарын жеткізіп береді. Бізде оларды турайтын құрылғы бар. Көбіне соның көмегіне жүгінеміз. Осы жерде қуырып тұрғындарға ыстық күйінде ұсынамыз. Бұл өнімдер негізінен жылдам әзірленетін тауарларға жұмсалады. Санжар жаста болса тәжірибелі кәсіпкер. 7 жылдық еңбек жолында қызмет көрсету саласының ең төменгі сатысынан бастап, қазіргі уақытта өз ісін дөңгелетіп алды. Әзірше оның кәсібіне өзінен басқа ешкім қолдау көрсетіп жатқан жоқ. Алайда алдағы уақытта мемлекет тарапынан қандай да бір көмектің болатынына кәміл сенеді. Мирлан Алтынбек, Елена Устимович, Хабар 24, Елорда. Татарстанда қазақстандық өнім саудаланады. Отандық кәсіпкерлердің сауда-экономикалық миссиясы шеңберінде жүгері таяқшалары мен жарма өнімдерін шығаратын жергілікті компаниялар да бар. Осы және өзге де экономикалық жаңалықтар туралы әріптесім Мирлан Алтынбек іскердің сайдарында айтып бермек. Мирлан, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Армағайын, рахмет Жансая. Сондай Қызылорда облысының экономикалық даму қарқыны мен елдегі айлық жалақының орташа мөлшері туралы тақырыптар қамтылады. Экраннан алыстамаңыздар. Татарстанда қазақстандық өнім саудаланады. Қазан қаласында Ресей Ислам әлемі Қазан саммит 2019 9-шы халықаралық экономикалық саммит аясында отандық кәсіпкерлердің сауда-экономикалық миссиясы өтті, деп хабарлайды Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы. Миссия шеңберінде қазақстандық компаниялар ресейлік серіктестермен кездесіп, тауар айналымы бойынша келісімдерге қол қойды. Сауда-экономикалық миссияға қатысушылардың арасында жүгері таяқшалары мен жарма өнімдерін шығарушы қарағандылық компания да бар. Оның өнімдері Қазақстанның барлық қалаларында сатылымда. Енді қарағандылық кәсіпкерлер ресей нарығына шығуды көздеп отыр. Олардың айтуынша, Қазан қаласы көрші ел нарығында бизнес бастау үшін қолайлы қала. Ресейдің бірнеше басты магистралі торабында орналасқан. Осы жерден Мәскеуге, елдің батысына және басқа да маңызды бағыттарға шығуға болады, дейді серіктестік өкілі Рустам Нафиков. Қазанда өткен келіссөздер соңында 4 ресейлік дистрибьюторлік компания қазақстандық әріптестерімен келісім шарт жасауға өз әзірлігін білдірді. Осы келісімдерден кейін қарағандылық өнім Қазанның сауда нүктелерінде сатылымға қойылады. Қызылорда облысы еліміздегі қарқынды дамып келе жатқан өңірлердің үздік бестігіне кірді, деп хабарлайды өңір әкімдігінің баспасөз қызметі. Сыр өңірінде мұндай оң өзгеріс соңғы 6 жылда мұнай мен газ көлемінің төмендеуіне қарамастан өз нәтижесін беріп отыр. Еліміздің ұлттық экономика министрлігінің мәліметіне сәйкес, аймақта өңдеу өнеркәсібінің даму қарқыны, экономикаға инвестиция тарту, құрылыс жұмыстарының көлемі және тұрғын үйді пайдалануға беру бойынша аймақтың өсу көрсеткіші еліміздегі орташа көрсеткіштен жоғары болып тұр. Өңдеу өнеркәсібіне тартылған инвестиция көлемі 4 миллиард 100 миллион теңгені құрап, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2,3 есеге өскен.
Биылғы 1-90-да негізгі капиталға салынған инвестиция 84 миллиард теңгені құрады. Ол өткен жылдың есепті кезеңімен салыстырғанда 2,13 есеге артты. Ол республика бойынша ең үздік көрсеткіш. Жалпы соңғы 6 жылда өңде өнеркәсібі өнімінің өндіріс көлемі 71%-ке артты. Бұл көрсеткіш республика бойынша есепті кезеңде орташа есеппен 16,12%-ті құрайды. Елімізде жыл басында бір қызметкердің орташа айлық жалақысы 168489 теңгені құрады. Ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті ұсынған деректер осындай. Өткен жылдың 1-90-мен салыстырғанда биыл қаңтар мен наурыз айлары аралығында орташа айлық жалақы 10,5%-ке дейін өсті. Сонымен қатар салалық құрылымда ең жоғары атаулы жалақы кен өндіру өнеркәсібінде 401 мың теңге, қаржы және сақтандыру қызметінде 323 мың теңге, кәсіби ғылыми және техникалық қызмет саласында 296 мың, ақпарат және байланыс саласында 253 мың, көлік және қоймалауда 218 мың теңге көлемінде. Атаулы жалақының ең төменгі деңгейі ауыл шаруашылығында, орман және балық шаруашылығында тіркелді 93 мың теңге. Бұл орташа республикалық көрсеткіштен шамамен 45%-ке төмен. Аймақтық тұрғыда ең жоғары атаулы жалақы Атырау облысында тіркелді 322 мың теңге. Бұл елдегі орташа көрсеткіштен шамамен 2 есе жоғары. Лондон мен Нью-Йорктың шикізат биржаларында кешегі сауда-саттық қорытындысы бойынша мұнай бағасы түсті деп хабарлайды Қазақпарат. Лондондағы ICE Futures биржасында шілде айында жеткізілетін Brent маркалы мұнайдың болжамды құны 73 центке төмендеп 72 доллар 5 центті құрады. Нью-Йорк тауар биржасында NYMEX маусым айында жеткізілетін WTI маркалы мұнай 31 центке арзанда 1 баррелі 63 доллар 6 цент болды. Енді отандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақыш долларының бүгінгі бағамы 381 теңге 8 тиынды құрады. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 382, 383 теңгеге сатып алуға болады. Жансая, мендегі жаңалықтар реті осындай, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мирлан. Экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесі Мирлан Алтынбек. Қызылорда облысындағы 29 колледждің 10-ында жатақхана жоқ. Сондай-ақ медициналық орта арнаулы оқу орнының 300 оқушысына да жатақхана қажеттілігі туындап отыр. Бұл проблема келер жылға дейін шешімін табуы тиіс. Бұл туралы елбасының 5 әлеуметтік бастамасын бақылау жөніндегі облыстық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында айтылды. Жалпы өңірдегі 16 мемлекеттік және 13 жеке колледждерде 21 мыңдай студент оқиды. Соның ішінде 1,5-ға жуығы жатақханамен қамтылмаған. Осы ретте сала мамандары мәселе мемлекет пен жекеменшік әріптестік аясында шешуді ұсынып отыр. Қос тараптық тиімді жобалар аясында қазір 3 колледжге жатақхана салудың нақты жоспары бекітілді. Ықсанов атындағы политехникалық колледжбен және Ысқақов атындағы құрылыс және бизнес колледжінің 400 орынға мәселесін шешіп, сонымен қатар жаңағы медициналық колледжіміз 300 орын, жалпы 700 орынның мәселе шешілді. Колледждер жеке болғандықтан өздерде осы тәсілмен жеке меншік әріптестік инвесторлардың барлығын өздері қарастырып, осы мәселені шешуге тиіс. Бағдарламада көрсетілгендей, 2020 жылға дейін біз барынша қамту керекпіз. Алдайтар, жаңалықтарымыз аз емес, бізбен бірге болыңыздар. Маңғыстау облысындағы көп балалы аналар мереке күндері қоныс тойын тойлап жатыр. Мұнайлы ауданына қарасты Батыр ауылында нұрлы жер бағдарламасы бойынша 4 пәтерлі 10 тұрғын үйдің кілті табысталды. Баспаналы болғандардың қатарында әлеуметтік аз қамтылған және мүгедек баласы бар отбасылар мен бюджет саласының қызметкерлері де бар. Жаңа құрылған ауылда алдағы айда тағы да осында 56 жалдамалы тұрғын үй пайдалануға беріледі. Сондай-ақ Қызылтөбе ауылында жастар саябағы ашылды. Демеушілердің қолдауымен салынған әмбебап
Лап спорттық саябақтың жалпы ауданы 23 мін шаршы метр. Ойын алаңында футбол, баскетбол ойнап, жас спортшыларға стрит-воркаутта шоғылдануға және демалушыларға қолайлы жағдайлар жасалған. Бес баланың әкесі ұстазмын. Бүгін кезегіммен үй алып, қуанып жатырмыз. Үй шағын шаруашылыққа да ыңғайлы және барлық жағдай жасалған. Отбасымен қуанып жатырмыз барымыз. Осы көптен күткен қуаныш күнім мерекеге үй беріп жатыр. Сіздерге рахмет. Айту жұртымыз, еліміз тыныш болсын. Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесінде қарағандылық 10 отбасы баспаналы болды. Көп балалы аналарға пәтер кілті орталық саябақта салтанатты түрде тапсырылды. Олардың барлығы да ұзақ жылдар бойы үй кезегін күткен мұқтаж жандар. Облыс әкімі жыл соңына дейін тағы 500 жанұя жаңа қонысқа қол жеткізеді деді. Бұл күні өңірдегі этномәдени бірлестіктер концерт, көрме ұйымдастырып, орталық саябаққа жиналған жұртқа мерекелік көңіл күй сыйлады. Қазақстан халқының бірлігі күні бүгінде жұрт асыға күтетін жалпы халықтық мерекеге айналған. Салтанатты кеште аймақтағы 75 этномәдени бірлестіктің өкілдері ұлттық киімдерін киіп, салт-дәстүрлерін дәріптеді. Бес баланың анасымын. Солардың әкесі де шешесі де өзіммін. Бүгін міне ұялып отырмын. Бірінші май мерекесі бәрі құтты болсын. 15 жыл очередьте тұрдым. Бейнетімді ақтадым міне бүгін. Кешеден бері сенерімді сенбесімді білмеймін. Қолыма кілт дейді, арманым жоқ еді. Тұрақтылықты тірек етіп, ұлтаралық достықты ұлықтаған қызылордалықтар да бірлік мейрамын сән салтанатымен атап өтті. Тұран топырағын түлетіп, әлеуметтік және этносаралық қатынастарды реттеуде тағдыры бір арнаға тоғысқан түрлі ұлт өкілдерінің қосқан үлесі орасан. Сыр өлкесінде қоныс тепкен 70-тен астам ұлыс өкілдері жиналған Сыр сүлейлері аллеясында достық әуендері шырқалды. Аймақтағы 11 этномәдени бірлестік өкілдері татулық тірегі Сыр елі атты шарада өз мәдениеті мен өнерін паш етті. Сан ұлт пен ұлыстың кешегісімен бүгінгі тірлігінен ақпар беретін көрмелер ұйымдастырылды. Қоғамдық келісім мен дос пейілдік қасиеттер паш етілген мерекеге спорттық сайыстарға да белсене қатысатын жандар болды. Қазақстан халқы ассамблеясының 27-ші сессиясының делегаттары айтулы шара жөніндегі әсерлермен бөлісті. Алған әсерім мен үшін қайталанбайтын сияқты, себебі біраз адам жиналды, 1500-ден астам адам жиналды, және де түрлі заттар талқыланды. Жастар жылына болатын мерекелерді талқыладық. Осы болашақта болатын іс-шараларды мен үшін керемет бір мүмкіндік болды. Осы сессия ерекше болды. Барлық күшімді ассамблеямен және де Қазақстанның дамуына саламын. Нұрсултан Петропавл жолында жеңіл көлік бір үйір жылқыны соқты. Алматыда астыртын алкоголь шығарумен айналысатын цех әшкере болды. Ал солтүстіктегі полиция қызметкерлері жұртты алдап, ғаламтор желісі арқылы қаржысын жымқырған екі азаматты ұстады. Тәуліктегі өзге де оқыс оқиғаларға әріптесім Олжас Керейхан шолу жасайды. Нұрсултан қаласының жеңіл көлік тізгіндеушісі бір үйір жылқыны қағып қырып кетті. Оқыс оқиға Нұрсултан Петропавл жолының 119 шақырымында болған. 25 жастағы жігіт түн қараңғылығына жылқыларды көрмей қалғанын айтқан. Бұл ақпаратты Ақмола облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі таратты. Көлік иесі Ақкөл аудандық ауруханасына жатқызылды. Басынан ауыр жарақат алған азаматқа медициналық көмек көрсетілді. Ал жылқының иесі қазір анықталып жатыр. Алматыда астыртын алкоголь шығарумен айланысқан сех анықталды. Жасырын қойманы Алматы облыстық экономикалық қылмысқа қарсы департамент қызметкерлері әшкерледі. Жедел тінту кезінде 800-ден астам құмыраға құйылған арақ шараптың бірнеше брендтік түрімен 160 литр спирт және 2100-ден акциздік марка тәркіленді. Алдын ала болжам бойынша жасанды бұл алкогольді ішімдіктер Алматы мен Алматы облысының аумағына арзан бағаға сатылып келген. Ал қолдан арақ шарап жасағандарға қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды.
Солтүстіктің полицейлері Қазақстанның екі қаласында ғаламтордағы алаяқтықпен айланысқандарды ұстады. Алматыда оқу оқып жүрген солтүстік қазақстандық жігіт жерлес досына хабарласып, шәкіртақы аударуға банк карточкасы мен жеке куәлігін беруді өтінген. Бір айдан кейін оның атына бірнеше несие алған анықталған. Ал Теміртау қаласының 36 жастағы тұрғыны бағалы заттары жоғалған адамдарға қоңырау шалып, тауып алған үшін ақшалай сыйақы сұраған. Осыдан соң телефонын өшіріп байланысқа шықпаған. Қазір осы деректер бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер ұсталды, тергеу жүріп жатыр. Целях недопущения совершения данного вида преступлений. Осы қылмыстан соң жалпы халыққа ешқашан ешкімге жеке құжат және банкілік есепшот пен фотоларын бермеулерін ескертеміз. Интернетте пәтер жалдауға және көліктің қосалқы бөлшегін сатуға, сатып алуға қатысты күмән тудыратын келісімдерден бас тартқан дұрыс. Егер ондай жағдайға тап болып алданып қалған адам ізін суытпай бірден жақын жердегі полиция бөліміне немесе бірден 102 нөміріне хабарласқаны дұрыс. Алматыда ішімдік ішкен бірнеше тұрғын көше тазалап жүрген үш азаматты соққыға жықты. Екі жұмысшы жеңіл жарақаттанған. Олар медициналық көмектен бас тартқан. Ал үшінші адам ауруханаға жатқызылды. Соққыдан денесінің біраз жеріне зақым келген. Жанжал Мұстафин және Рысқұлбек көшелерінің қиылысындағы ауылдардың бірінде қоқыс жәшіктерінің жанында болған. Коммуналдық мекеме жұмысшыларына соққыға жыққан азаматтарды полицейлер бірден ұстап уақытша тергеу изоляторына қамады. Тергеліп жатыр. Ақтауда белгісіз біреулер мәңгілік алау даңқ мемориалындағы тақтайшаларды бүлдірмек болған ескерткішті талқандамақ болғандар сол жерге спирттік ішімдіктің құмыраларын шашып кеткен. Осы келеңсіздіктен соң облыстық полиция департаменті даңқ мемориалы күндіз түні күзетілетінін хабарлады. Ескерткіштің маңына бейнебақылау камералары орнатылатын болды. Ал мәңгілік алауды бүлдірмек болғандар іздестіріліп жатыр. Өскеменде құрғақ шөпті қадағалаусыз жаққандықтан саяжай өртенді. Өрт сөндірушілер келіп жеткенше от 170 шаршы метр жерді жалмап үлгерген. Жалынды жылдан басуға желдің қатты болуда кедергі келтірді. Дегенмен мамандар өрттің басқа нысандарды шарпуына жол бермей сөндіріп үлгерді. Жалпы облыста жыл басынан бері 200-ге жуық өрт оқиғасы болды. Жапонияда жаңа император Нарухито таққа отырды. Бұл да бір тарихи оқиға, өйткені соңғы 200 жылда елде өз еркімен тақтан бас тартқан император болмаған. Ақылына бағынған Акихито мұрагерін көз тірісі кезінде сайлап, Жапон жылнамасына жаңа тармақ қосты. Ұлықтау рәсімі қалай өтті? Тілші әңгімелейді. Ұлықтау рәсімі императорлық сарайда өтті. Дәстүр бойынша жаңа патшаға семсер мен магатама асылы және ресми құжаттарға басатын мөрлер табысталды. Таққа отырғаннан кейін Нарухито сөз сөйледі. Халыққа жасаған алғашқы үндеуінде император мемлекет пен халық бірлігін нығайтуға және конституцияға сәйкес әрекет етуге уәде берді. Таққа отырып, құрметті императорымыздың ізімен жүруге және бұрынғы өзге де патшаларымыздың жолын ұмытпауға, өзімізді жетілдіруге ант беремін. Сонымен қатар, конституцияға сәйкес әрекет етуге серт етемін. Шын жүректен халқыма бақыт, елімнің өркендеуін және бүкіл әлемде бейбітшілік орнауын тілеймін. 29 жастағы Нарухито Жапонияның 126-шы императоры болды. Енді бұл елде тақтағы император және биліктен бас тартқан құрметті император бар. 30 жылға созылған Хейсей дәуірі аяқталып, жаңа Рейва дәуірі басталды. Өзгерістер міндетті түрде болады деп ойлаймын. Соңғы император 30 жыл бойы елді керемет басқарды. Бүгін жаңа императордың таққа отыруына куә болдым. Ол әкесінің жетістіктерін сақтауға, бар күшін салуға уәде берді. Сондай ақ жаңа Жапонияны құратын болады. Мен ғана емес, бүкіл халық осыны күтіп отыр. Хейсей дәуірінің басты жетістігі бейбітшілік. Енді жаңа Рейва дәуірі бұл мүлдем өзгеше кезең. Жаңа сындар болады. Бірақ Жапония гүлдене береді. Не сенемін. Бірден түбегейлі өзгерістер бола қоймас деп санаймын. Жаңа дәуірде бейбітшілік пен амандықта өтетініне үміттімін. Жапония тұрғындарының көбісі император Нарухито әкесінің жолын қуып, Рейва дәуірі бейбітшілік пен жақсылық кезеңіне айналатынына сенеді. Аслан Қаженов, Айгерім Уразалиева, Хабар 24, Токио. Шартараптан шым-шымдап жеткен жаңалықтардың тағы бірлегін назарларыңызға ұсынамыз, арнамыздан алыстамаңыздар. Субтитры
South China Morning Post басылымының тілшісі Джулиан Райл Жапонияның жаңа императоры туралы жазады. 1 мамырдың түнінде Жапония Рейва деп аталатын жаңа кезеңге аяқ басты. 2 күнге созылған салтанатты шарадан кейін мұрагер ханзада Нарухито таққа отырды. Оның ел басқару ісінде әкесінің тәжірибесімен кеңесін тыңдап, өз бетімен шешім қабылдайтыны да анық. Халықаралық қатынастар институтының саясаттанушысы Мэй Цзи Цзюн Окумураның ойынша, Нарухито мен премьер-министр Синзо Абе бір-бірімен алыстан сыйласқанды жөн көреді. Дегенмен премьер жаңа императорға құрметпен қарайды. Ал Нагой университетіндегі Жапон императорлық жүйесінің маманы Хидэя Каванисидің сөзінше, Абе ойындағысын іске асыру үшін Нарухитоны пайдаланады. Яғни монархтың дәрежесін аспандатып, саяси мәселелерді шешуге құзырет беруі мүмкін. Либералдық демократиялық партия ұсынған жаңа конституцияға сай императорлық жүйе нығайтылады. Бірақ қазіргі император мұны қолдамайды. Менің ойымша, жаңа император сырт көзге премьер-министрге ілтипат танытқанымен, Абаның императорлық жүйені күшейту туралы жоспарына қарсы шығады, дейді Каваниси. 29 жастағы Нарухито Оксфорд түлегі. Ұлыбританияда жүргенде ол көп уақытын еуропалық монархтармен бірге өткізіп, көзқарасын өзгерткен. Яғни әміршілер британдық корольдік отбасы секілді халықпен тығыз байланыста болуы әрі қайырымдылық шараларына белсене атсалысуы керек деген пікірде. Осылай деген Каваниси, жаңа император Нарухито еуропалық корольдік отбасылармен қарым-қатынасын күшейтеді деп сенеді. Дональд Трамп Deutsche Bankпен соттаспақшы. АҚШ президенті мен оның отбасы мүшелері және Трамп Organization компаниялар тобы Deutsche Bankпен Capital One компаниясын сотқа берді. Нью-Йорк Таймс басылымы арадағы даудың неден басталғанын жазыпты. АҚШ өкілдері палатасына қарасты барлау және қаржылық қызмет комитеттері Трамптан оның қаржылық жағдайы туралы мәліметтер мен Ресейдегі қаржы мекемелерімен байланысы жайлы деректерді беруін талап еткен. Сауал жолданған банктердің ішінде Citigroup, Bank of America, JP Morgan Chase, сонымен қатар Трамппен 20 жыл бойы бірге бизнес жүргізген Deutsche Bank те бар. Бұл әрекет президент пен оның отбасының қаржылық жағдайына, жеке ісіне араласып мәліметтер алуды және Трампты қудалауды көздейді. Президент бедеріне саяси нұқсан келтіретін мәліметтер де іздестіріліп жатыр. Бұл істің саяси астары бар. Трамп жазған арызда осылай айдерініпті. Қуынушы тараптың сөзінше бұл сауал негізсіз жасалған, әрі заңды күші жоқ. Инвесторларды алдап соққан Alibaba компаниясы кінәсін мойындап Атон айыбын өтемек. Рейтер агенттігінің тілшісі Джонатан Штемпельдің жазуынша, Alibaba ақпаратты жасырған үшін 250 миллион доллар айыппұл төлейді. Компанияның электронды платформалар көмегімен көшірме тауарларды сатпақ болған анықталған. Айыппұл төлеген Alibaba енді арадағы дауды реттемек ниетте. Айта кетерлік, инвесторлар 2015 жылдың қаңтарында компанияның үстінен ұжымдық арыз түсірген болатын. Маймылдарды зерттеген ғалымдар жерорта теңізі диетасының пайдасын дәлелдеді. Австриялық курьер басылымы ақштағы Wake Forest медицина мектебінің қызметкерлері жасаған қызықты тәжірибе туралы жазыпты. Ғалымдар шаянды сүйсіне жейтін макака тұқымдастарын мұқият бақылаған. Осылайша 18 маймылды жерорта теңізі аумағында өсетін көкөніс пен жеміс-жидек, зәйтін майы мен майдаланған жаңғақтармен, балық пен майсыз сүт өнімдерімен қоректендіреді. Ал қалған 18 маймылға жануарлардан алынған ағуыз бен майға толы батыстық тағамдар беріліпті. Екі топқа берілген қоректік заттардың құрамында май мен ағуыз және көмірсулардың көлемі бірдей болған. Жануарлар не ішемін, не жеймін десе де тыйым салынбаған. Арада 3 жыл өткен соң ғалымдар мынадай өзгерісті анықтапты. Жерорта теңізінің калориясы аз тағамдармен тамақтанған маймылдар артық салмақ қоспаған. Қандағы май көрсеткіштері де төмен болған. Ал екінші топтағы хайуандардың семіріп, диабетке шалдығу қаупі байқалған аздай, бауырдағы май қабаты қалыңдапты деп жазады курьер. Осылайша ғалымдар жерорта теңізінің тағамдары адамды семіздік дертінен сақтап, диабеттен құтқаратынын анықтады.
Румынияда алапат құйын соғып халықтың зәре ғұтын қашырды. Елдің оңтүстік шығысында соққан дүлей құйын Дражна ауданындағы 10 үйдің шатырын ұшырып, 40 жолаушысы бар бір автобусты аударып тастады. Көп адам жарақат алды. Жапа шеккендердің кейбіреуі ауыр халде жатыр. Жалпы Румынияда мұндай алапат құйынның соғуы сирек құбылыс, сондықтан адамдардың таңданысында шек жоқ. Ал ауа райын болжаушылардың айтуынша, Келераши төңірегіндегі торнадоға атмосфералық суық ауа ағысы себеп болды. Венесуэладағы дағдарыс әлемдік бақ пен халықаралық қоғамның назарында. Өйткені оппозиция көшбасшысы өзін-өзі уақытша президент етіп жариялаған Хуан Гуайдо елде төңкеріс жариялады. Мадураны биліктен құлату үшін венесуэлалықтарды көшеге наразылық шарасына шығуға шақырды. Егемендік операциясы атауын алған ереуілдің соңы қақтығыс қаласты. Зардап шеккендер бар. Біріккен ұлттар ұйымы мен өзге де халықаралық ұйымдар тараптарды сабырға келуге шақырды. Сонымен бұл мемлекеттік төңкеріс пе, әлде егемендік операциясы ма? Бір адам қаза тауып, жүзден аса тұрғын түрлі дүңгейде жарақат алды. Венесуэладағы ереуілдің салдары осындай. Бұл туралы Провия үкіметтігі мен ұйым мәлімдеді. Елдегі жағдай оппозиция басшысы Хуан Гуайдоның мәлімдемесінен соң ушыға түсті. Өзін-өзі уақытша президент етіп жариялаған Гуайдо, Ла Карлота әскери базасында ұлттық әскердің өз тарапына өткенін жариялады. Халықты егемендік операциясының соңғы кезеңіне шығуға шақырды. Ұлттық әскер біздің жақта. Барлығымыз бірігіп ел болашағы үшін, егемендік үшін күресуіміз қажет. Мыңдаған халық оппозицияны жақтап, көшеге шығып жатыр. Халықаралық ұйымдардан да қолдау сөздер естіп жатырмын. Бұл істі соңына дейін жеткізіп, Мадураны тақтан құлатуымыз керек. Билік ауысу үдерісі бейбіт түрде жүзеге асатын болады. Я, Хуан Гуайдо айтып отырған бейбіт үдерістің соңы қақтығысқа ұласты. Көшеге шыққан халық, оппозиция жақтастары және ұлттық әскерді сатқындарға балаған қазіргі президент Мадуро жақтастары деп бөлінді. Ол аздай бір-біріне тас лақтырып, ереуіл басталып кетті. Тіпті ұлттық гвардияның брондалған автокөлігі бір топ адамның үстінен жүріп өтті. Одан бөлек ақыш отқа май ұйғандай болды. Мемлекетті хатшы Майк Помпео, Николас Мадуро Кубаға қашпақ болды деген сұхбат беріп, жағдайды одан әрі ушықтыра түсті. Николас Мадуро шағын дайындап, Кубаға қашпақ болған жерінен Ресей елі көндірген. Солардың қолдауымен Мадуро елде билікте қалып отыр. Дегенмен біз тағы бір мәрте ескертіп өтейік. Ақш оппозиция басшысы Хуан Гуайдоны қолдайды. Венесуэлалықтардың егемен елде өмір сүруі үшін қолдан келгенін жасайды. Ақш тарапының бұл мәлімдемесіне Ресей бірден жауап қатты. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Мария Захарованың айтуынша, бұл фейк ақпарат. Вашингтон сол арқылы халықтың санасына ақпараттық шабуыл жасап отыр. Бұл айыпты қазіргі президент Николас Мадуро да мойындамады. Майк Помпеоның жасаған мәлімдемесі барып тұрған жалған ақпарат. Джон Болтында ұлттық әскерді маған қарсы қоймақ. Сол арқылы елде осында көтеріліс ұйымдастырып отыр. Ұлттық гвардия қашанда мені үкіметті қолдайды. Елде рұқсат етілмеген ереуіл ұйымдастырып, ел тұтастығына залалын тигізген Хуан Гуайдо сот алдында жауап береді. Бұл қылмысқа қатысы бар әрбір тұлға тергеуге тартылады. Тараптар осылай бір-біріне айып тағып жатқанда елде ереуіл өршіп барады. Билігі екіге бөлінген елдің халқы да қаққа жарылды. Бұл орайда Біріккен ұлттар ұйымы мен халықаралық ұйымдар тараптарды сабырлы болуға шақыруда. Ал әлем елдерінің бірі Гуайдоны қолдаса, бірі Мадуроның сөзін сөйлеп отыр. Жансұлу Дүйсенәлі, Хабар 24. Енді мәдениетке саяхат, алда спорт жаңалықтары бар, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Елбасы кітапханасында Санкт-Петербург мемлекеттік театр және музыкалық өнері музейінің қорынан құрсауда қалған виолончель көрмесінің ашылу салтанаты өтті. Әлемге әйгілі виолончельді шебер Алексей Ушаков Ленинградта 1941 жылы құра бастаған, бірақ жұмыстың аяқталуына соғыс кедергі болды. Екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі фашизмді жеңудегі феномен дәл осы көрме арқылы көрініс табады. Яғни 900 күнге созылған блокаданың өзінде қаланың рухани өмірі тоқтамаған. Блокада кезінде виолончель бүлінгендіктен іздері қазіргі күнге дейін көзге түсерлік. Шебер аспапты 1956 жылы аяқтады. Ол музыкалық аспаптардың ленинградтық коллекциясына түсті. Қазірде қайта жөнделген виолончельді жас әрі белгілі музыканттар тартады. Айта кетейік, көрме 2 маусымға дейін жалғасады.
Көрмеде блокадалық Ленинградтың қаһарлы қысын бастан кешірген 18 жасар суретші Елена Мартиланың деректі және рухани графикалық суреттері ерекше орынға ие. Елена Мартиланың еңбектері бұл көрмеге бекер қойылған жоқ. Виолончельді шанаға салып алған ең кіші әйелге кішкентай баласы көмектесіп жатқан картинаны көргенде, ең қиын заманда аман қалудың емес, еңсесін биік ұстап, өмір сүрудің қамын ойлаған адамдардың рухани мықтылығы мен байлығын байқауға болады. Осы тұрғыда соғысты жеңудің негізгі сыры неде болғанын түсінесің. Ұшқын 2-ші халықаралық студенттік кинофестивалі өз мәресіне жетті. Төрт күнге созылған шарада әділ қазылар алқасы үздіктерді анықтап, марапатқа лайық қатысушыларға сый құрмет көрсетті. Мен өзім кинематографистпін. Мен үшін бұл байқау қызық болды. Мен жастардан көп нәрсе үйрендім. Бұл әрине қалыпты жағдай, және солай болу да керек. Өйткені ой өрісің кеңейген сайын қызықты дүниелер жасауға тырысасың. Самғар Рақымұлы режиссер, алматылық студент байқауға 15 минуттық «Дикие дни» киносын ұсынған. Драма-комедия жанрындағы туынды Астана фильм академиясының ең үздік фильм жүлдесіне лайық деп танылды. Фильмді негіз бір апта түсірдік. Бұл негізі дипломдық жұмыс болған. Өткен жылғы дипломдық жұмыс болды. Биыл сонымен фестивальдарға жіберіп қатысып жатырмыз. Елордада алғаш рет перформанс шоу өтті. Жастар жылына орай ұйымдастырылған шараға 160-тан астам студент қатысты. Қазақстан орталық концерт залында өткен жобаның мақсаты болашақ сценографтарды үлкен сахнаға үйрету. Бұл шоудың негізгісі біз сахнаға бейімдейтін себебіміз бұл сценографтарды сахнада істейтін шарасы режиссерлермен ғана емес, актерлермен емес, қанша техникалық тұрғыдағы жаңағы мамандармен жұмыс істейді. Солардың мен жұмыс істеу үшін өздері бүгін осы сахнада өздері жаңағы суретші, өздері әртіс, өздері осы жаңағы шоуды ұйымдастырушы, өздері осы жаңағы светін шоудың қоюшысы. Ұйымдастырушылар шоуды негізгі 6 бөлікке бөлген. Шара Гамлеттің монологынан басталып, блокбастер қаһарманы, бақсы, қазақ мифологиясының бейнелері, мультимәдениет әлемі және ұмай әйел образдарымен жалғасты. Өнерлі жастар бір-бірімен байланыспайтын жанрларды үйлестірген. Осылайша жақсылық пен жамандықтың қайсысы жеңетінін тағы да бір дәлелдеді. Идея вообще создания. Бетперделер шоуын ұйымдастыру идеясы осыдан 5 жыл бұрын пайда болған еді. Яғни біз бірінші курста оқып жүрген кезде осындай шара өткізуді жоспарлаған болатынбыз. Бүкіл әлемдік театр күніне осындай мини-шоу өткізуді жөн санадық. Біз сценограф болғандықтан бүкіл өмірімізді театрмен, өнермен байланыстырамыз. Жыл сайын түрлі бетперделер жасап, олардың санын көбейттік. Қазір орталық концерт залында өнер көрсетіп жатырмыз. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Цифрлық тәуелді пен гаджетомания адамдарды жалғыздыққа жетелейді. Десекте роботтар әлеміндегі өмір, жасанды интеллект және диджитализация сценография саласының жаңаша бағытта дамуына мүмкіндік беріп отыр. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 4 мамыр күні Федор Достоевский атындағы мемлекеттік орыс драма театры «Фронтовичка» спектаклін ұсынады. 7 мамыр күні Ильяс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрында «Махаббат қызық мол жылдар» қойылымы өтеді. 8 мамыр күні «Қазмедиа Холл» киноконцерт залында компьютерлік ойындар мен аниме музыкасы концерті өтеді. Шаһарлардағы өсімдіктер мен жануарларды зерттеу бойынша City Nature Challenge сайысы боливиялықтардың табиғатқа деген қызығушылығын арттырды. Әлемнің көптеген елінде ұйымдастырылып келе жатқан додаға Лапастың 1,5 мың тұрғыны қатысты. Олар өз шаһарының 2 мың өсімдігі мен жануары бейнеленген 40 мың суретті арнайы қосымшаға жүктеген. Сөйтіп Боливия астанасы Кейптаун қаласынан кейін 2-ші орынға орнықты. Ал оңтүстік африкалық қаланың тұрғындары өз шаһарынан 3,5 мыңнан астам өсімдік пен жануарлардың тауып, олардың 45 мыңнан астам суретін жіберген. Алғаш рет сайыс 4 жыл бұрын Калифорниялық ғылым академиясы мен Лос-Анджелес қаласының тарихи мұражайы арасында болды. 2017 жылы байқау ақштың 20 шаһарында өтті. Былтыр шара әлемнің 68 қаласының арасында ұйымдастырылса, биыл олардың саны 120-ға жетіп отыр. Мендегі ақпараттар легосымен тәмам, аман сау болыңыздар.